Сұхбат барысында мемлекет басшысы қаңтардағы оқиғадан үлкен сабақ алған жеткізді. Қазір елімізде болып жатқан саяси шешімдер соның нәтижесі. Елбасының 30 жылдық еңбегін жоққа шығаруға болмайды. Бұл тарихқа қиянат деді. Ал тұңғыш президенттің қандай да бір кемшілігі болса, оларды сабақ ретінде қалдыру керектігін айтты. Мемлекет басшысы тіл реформасын жасау қажеттілігіне де тоқталды. Мемлекеттің мәселесін мемлекеттік тілде айтуымыз керектігін жеткізді. Өйткені тіліміз бізден басқа ешкімге керек емес. Сондықтан ең алдымен өзіміз оған құрмет көрсетуіміз керек деді. Ал мемлекеттік қызмет эксперимент алаңы емес деген президент саяси тазалаудың болмайтынын айтып, қоғам алдындағы ең маңызды мәселеге тоқталды. Өкінішке қарай, заңды мойындағысы келмейтін азаматтар аз емес бізде. Басқа сөзбен айтқанда, құқықтық нигилизм белең алды. Ағаларымыз тәртіпсіз ел болмайды деп баяда айтқан еді. Менің ұстанымым, қоғамда заң мен тәртіп болса ғана, ел ішінде үлесім, бейбіт өмір болады. Заң кез келген өркениетті қоғамның басты өлшемі. Заң үстемдік құрғанда ғана әділетті қоғам қалыптасады. Біз міндетті түрде бұған қол жеткізуіміз керек. Бұл менің принциптік ұстанымым.